Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Нөмірі 102-ші мектеп гимназиясында қалалық педагогтардың дәстүрлі тамыз мәслихаты ұйымдастырылды. Облыстық бейнелеу өнер мұражайында жазасын өтеушілер арасындағы ұйымдастырылатын өнерлік «Үміт 2018» қолөнер бұйымдары мен сурет байқауының қорытындысы шығарылды. Азияда 2018 бәсекесінде қола медальға қол жеткізген қарағандылық Эльмира Сыздықова туған жеріне оралды. Қаламызда адам капиталын дамыту мәселелері талқыланды. Нөмірі 102-ші мектеп гимназиясының қабырғасында педагогтардың тамыз мәслихаты ұйымдастырылды. Шараға шаһар әкімі Нұрлан Әубәкіров қатысты. Ұстаздардың дәстүрлі тамыз мәслихаты нөмір 102-ші мектеп гимназияда өтті. Жиынға қатысушылар назарына мектеп оқушыларының жасаған жобалары, балабақшадағы электронды кезек және жаңартылған мазмұн бойынша оқулықтардың көрмесі ұсынылды. Шараға Қарағанды қаласының әкімі Нұрлан Әубәкіров қатысты. Родителям разъяснять, что сегодня, если вы, условно говоря, не можете попасть в тот садик, который вы хотите, но рядом там или через микрорайон есть детский сад, а вы туда идите, чтобы деревья... Нет, мы об этом наши родители механизм хорошо поняли. Көрме аясында қала басшысы республикалық аренада өздерін танытып үлгерген жас дарындылармен танысты. Олардың арасында 101-ші лицейдің оқушысы Егор Лавренюк та бар. Жас талапкер ұшқыш болуды армандайды. Егор өзінің арманына жету үшін алғашқы қадамдарында жасаған көрінеді. Ең алдымен өздігінен қозғала алатын кішкентай ұшақтарды жасай бастадым. Содан кейін ағаш ұшақтарды жасауға кірістім. Биыл Алматы қаласында өткен республикалық байқауға қатыстық. Ол жерде 4 медальға ие болдым. Тамыз мәслихаты 4-ші өнеркәсіптік революция жағдайындағы адами капитал тақырыбымен өткізілді. Қазіргі кезде білім беру жүйесін дамыту үшін бұл сала жаңашылдықтармен толықтырылуда. Алдағы уақытта мектептерді цифрландыру және қолданбалы ғылымдарды зерттеуге баса назар аударылады. Осы жылдан бастап 3-ші, 6-ші және 8-ші сынып оқушылары мазмұны толық жаңарған бағдарлама бойынша оқиды. Осы тұрғыда оқушылармен қатар мұғалімдер де дайындық үстінде. Биылғы жылғыда 3-ші, 6-ші, 8-ші сыныптар жаңартылған білім беру мазмұны бойынша жұмыс жасайды. Оған біздің педагогтарымыз қаншалықты деңгейде дайын дегенде арнайы курстардан, мысалы менің өз мектебімде қазір 100% мұғалімдер осы жаңартылған білім беру мазмұны бойынша курстан өтті. Өзіміздің жергілікті өрлеу біліктілік арттыру институтының тарапынан және білім беруді дамыту әдістемелік орталығының облыстық тарапынан және біз қалалық білім бөлімінің арнайы әрбір пән бағыттары бағдарлары бойынша пән мұғалімдер бойынша өткізілетін семинарлар ұйымдастыру кеңестерінің барлығы біздің мұғалімдерімізді осы жаңа оқу жылына жаңартылған білім беру мазмұнына толық 100% дайын. Пленарлық отырыста шаһар басшысы Нұрлан Әубәкіров Smart City технологиясы туралы айтты. Сондай қала әкімі ақылды қала қоршаған орта мен қоғамға мұқият бола алатын ақылды тұрғындардан бастау керек екенін атап өтті. Білім беру саласында жаңашылдықты табысты іске асыру үшін ұстаздар мен ата-аналардың да үлесі зор екенін айтылды. Наша дальнейшая задача совершенствовать вот эти внедрённые системы. Біздің алға қойған тапсырмамыз жаңашылдықты дұрыс енгізіп, білім сапасын көтеру. Сондай-ақ маған ұнағаны ата-аналардың белсенді түрде араласуы, яғни шешілмей жатқан сұрақтар болсын, басқа да мәселелер болсын, өз ойларын айтып, өзгерістерді енгізуі. Кеңес әрі қарай пән бойынша секциялық отырыспен жалғасты. Мұғалімдер функционалдық сауаттылық, кадр саясатын жетілдіру, сондай-ақ инклюзивті білім беру сияқты мәселелерді талқылады. Ажырқын Сейсен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық тәртіп сақшылары қаламыздағы дәмханалардың бірінде жаппай төбелеске жол бергендерді ұстады. Бұл туралы облыстық ішкі істер департаментінің баспасөз қызметі хабарлайды. Осы дерек бойынша бұзақылық бабына сәйкес сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр.
Бұл кадрлар әлеуметтік желді тез тарап қызу талқыға түсті. Оқиға 23-ші тамыз күні сағат кешкі жетілер шамасында болған. Анықталғандай орталық базардың жанында орналасқан дәмхананың келушісі мен қызметкерлерін арасында жанжал туындайды. Нәтижесінде жаға жысқандар 35 жастағы кафе қызметкерін ұрып жібереді. Тез арада жәбірленуші базар күзетшілері мен полицияны шақырады. Қамауға алу кезінде жанжал шығарушылар белсенді түрде қарсылық танытқан. Қазіргі уақытта төбелеске қатысушылар ұсталып, полиция бөлімшесіне жеткізілді. Оқиғаның мән-жайы анықталу үстінде. Қарағанды облыстық Анет Баба мешітінде жағдай төмен отбасылар мен мүмкіндігі шектеулі балаларға оқу құралдары тапсырылды. Қайырымдылық акциясы қаламыздағы нөмір 3-ші мешітінің имамдары мен жамағатын жинаған қаржысына ұйымдастырылды. Март Торымханның 4 баласы бар. 4-теуі де мектеп жасында, үлкені 13-те, кішісі 7-де. Бұл жолы мешіт тарапынан 2 кішкентай баласына сөмке мен оқу құралдарын алды. 4 баланың анасы шараны ұйымдастырған имамдарға дән риза. Бүгін осы мешітке келіп, мына балаларымызға көмектесіп жатқанына көптен көп рахмет. Осы Алланың мешітке келіп, бір ай болды осы қараңғыға келгеніме. Осы имамдарға беріп жатқанына бізді құрметтеп, 4 баламызға беріп жатқан сөмкелеріне рахмет айтамын. Бәріне Алланың нұры жаусын. Мектепке жол акциясы Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының тапсырмасымен Қарағанды мешіттерінде жылдағы дәстүрге айналған. Шара аясында 350 оқушы қамтылды. Сыйлыққа мектеп сөмкесі мен оқу құралдары берілді. Онда балалардың білімге деген ынтасын арттыру және материалдық жағдайына көмектесу мақсаты көзделген. Қаражатты жинаған кезде жамағаттың мынау намаз оқитын азаматтар, оның ішінде жаңағы ықыласты азаматтардың демеуі бар ішінде, және де қомақты қаржыны осы Анет Баба мешіті, Әл-Машани мешіті, және де Балағажы мешіті. Осы үш мешіт бірігіп отырып, осы акцияны өткізіп отыр. Қайырымдылық акциясы қала бойынша өткізілді. Аталмыш шара алдағы уақытта оқу маусымы басталғанша өзге өңірлерде де жалғасады. Жаңабек Нар, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Астана қаласында өткен халықаралық байқауда Эдельвейс би ұжымы гран-приге қол жеткізді. Атап өту керек, бұл сайысқа еліміздің барлық өңірлерінен 400-ден аса үміткер жұмылдырылған. Убунту байқауынан бас жүлдемен оралған өнерпаздарды жерлестері құрметпен қарсы алды. Бұл кештің көркін Эдельвейс би ансамблі кіргізді. Ондағы Абиден Мұстафин ауылының тұрғындары мен Бұқар Жырау ауданының басшылығы өз өнерлерін көрсетті. Атап өтер болсақ, бұл мерекелік шараны аталған би ұжымының жеткен жетістігіне орай өткізді. Бишілер елордамыз Астана қаласында өткен халықаралық байқауда гран-при жеңіп алған болатын. Еске сала кетер болсақ, Убунту сайысының 8 номинациясы бойынша 410 үміткер қатысқан көрінеді. Конечно, как всегда, мы каждый год делаем отчетный концерт. Әрине, біз бұл халықаралық байқауға көп дайындық жасадық. Балалар артылған сенімді ақтап шықты. Оларға айтар алғысым шексіз. Жалпы бізге қолдау көрсеткен ата-аналар қауымына осы ауылдың тұрғындарына алғыс айтамын. Сондай-ақ бағалы сыйлықтармен қатар бұйыржымы 330 мың теңге ақшалы сыйақының егер атанды. Байқауда жас өнерпаздарын өнерін тамашалаған қазылар алқасы бишілерге ерекше пікір айтып өнерлерін жоғары бағалаған екен. Эдельвейс бұйыржымының жетекшісі мұндай ауқымды шаралар балалардың шығармашылық қабілеттерін дамытуға жаңа серпін беретіндігін атап өтті. Мы выезжаем на какие-то конкурсы в Астану или... Біз үшін Астана қаласында халықаралық деңгейдегі байқауда өнер көрсетудің өзі қуаныш. Менің ойымша мұндай сайыстарды жиі ұйымдастырып тұру керек. Себебі осындай шаралар арқылы өнерлі жастардың шығармашылығы және де қабілеттері дамиды. Бұл жеңіс тек бастама. Біз әлі де көптеген жеңістерге қол жеткізетін боламыз. Мерекелі концерт барысында ансамбль мүшелерінің ата-аналары, Бұқар Жырау ауданының басшылығы және де Ғабиден Мұстафин атындағы ауылдың тұрғындары жас өнерпаздарға көптеген құттықтау сөздерін жеткізді. Ұжымның жетекшісі және де өнерпаздар өздерін алдағы уақытта жаңа фестивальдар мен байқаулар, сондай-ақ жаңа жеңістер күтетіндігіне сенеді. Ал ата-аналар қауымы балалардың толық шығармашылық дамуына жағдай жасауға серт берді.
Айжыркын Сисен, Айдар Дауренулы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ағымдағы жылдың 6 ай ішінде облыс тұрғындарынан әртүрлі істер бойынша 40 мыңнан астам өтініш келіп түскен, ал медиаторлардың қатысуымен 728 іс шешілді. Сондай-ақ сот кабинеті қызметі арқылы әкімшілік құқық бұзушылық 97% құрайды. Бұдан бөлек түнгі сот жобасы да өз жұмысын бастады. Осы және басқа да атқарылған жұмыс бойынша облыстық сот қорытынды жасады. Даудамайға толыстерді сотқа жеткізбей шешу азаматтық әрі экономикалық тұрғыда тиімді. Медиация, яғни мәмлеге келу арқылы талаптар уақытымен қаржысын үнемдейді. Әр адамдардың бір-біріне деген сенімін нығайтады. Облысымызда қазір келіспей қалған тараптардың мәселелерін құқықтық жолмен шешуге мүмкіндік беретін 77 медиация кабинеті жұмыс істейді. Орталықта тәжірибелі сот өкілдері, адвокаттар мен психологтар азаматтарға тегін кеңес береді. Олар кәдімгі отбасындағы ұрыс-керістен бастап қаржылық тіпті қылмыстық істерге араласуға құқылы. Облыстық сотта ағымдағы жылдың 6 ай ішінде медиаторлардың қатысуымен 700-ден астам іс ортақ келісімге келу арқылы шешілген көрінеді. Біздің Қазыбек би мен Октябрь аудандарындағы сотта медиация кабинеті жұмыс істейді. Бұл дегеніміз араздасқан адамдардың ұйым мен мекеме арасында бітімгершілік жасау. Яғни кез келген нәрсе бойынша сотқа жүгінудің қажеті жоқ. Жалпы айтқанда нәтижелері де жаман емес. Мәселен, бүгінгі күнге дейін медиаторларға келіп түскен шағым арыздардың шамамен 50% бейбіт түрде шешілген. Сондай облысымызда әкімшілік істер түнгі уақытта қаралатын болады. Оған жол көлік оқиғасы, тұрмыстағы ұрыс-керістер мен тағы басқа ұсақ құқық бұзушылықтар сияқты тек әкімшілік істер ғана жатады. Мұндай істерді қарауға судьяларға 6 сағат беріледі. Яғни сот алқасы кешкі сағат 6 жарымнан бастап келіп түскен құқық бұзушылық фактілерінің ақ-қарасын түнгі сағат 22:00-ге дейін анықтау керек. Егер жол көлік оқиғасына жауапты адамдар кінәсін толық мойындаса, тіпті сол жерде сот үкімі де шығарылады. Кері жағдайда сот тыңдалымы келесі күнге шегерледі. Ал айыпталушы өз пікірін өзгерткісі келсе, судья істі жалпы тәртіпте қарау үшін кейінге қалдыралады. Бұл жанашылықтың арқасында кешкі құрым уақытта қаралатын істер азаматтардың уақытын үнемдеп, медиация тәртібін қолданып, бітімгершілік жасауға мүмкіндік туғызады. Ағымдағы жылдың жарты жыл қорытындысы бойынша 41749 өтініш келіп түскен, ал облыстық сотқа сот кабинеті қызметі арқылы 38661 талап арыз түсті. Бүгінде медиация кабинеттері көптеп ашылу үстінде. Бұл деген араздасқан адамдардың ұйым мен мекеме арасында бітімгершілік жасау мен сотқа жеткізбей шешудің жолы болып табылады. Мәселен, бүгінде достық үйінде медиация орталығы өз жұмысын жасауда. Жақын арада кәсіподақтар федерациясында да аталмыш кабинет ашылады деп күтілуде. Айжарқын Сисен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал облыстық бейнелеу өнер мұражайында жазасын өтеушілер арасындағы өнерлік үміт 2018 қолөнер бұйымдары мен сурет байқауының қорытындысы шығарылды. Онда сотталған азаматтардың туындылары көрмеге қойылған. Жылдағы дәстүрлі шараға биыл 68 жұмыс ұсынылыпты. Көрме Астананың 20 жылдығына арналды. Түрмедегі жазасын өтеушілердің қолөнер бұйымдары мен сурет көрмесіне облыстағы түзеу мекемелеріндегі үміткерлер қатысқан. Бұған дейін әрбір түзеу мекемесінде байқауға қатысушылар арасында іріктеу тур өткізілген. Солардың арасынан ең көрнекті туындылар облыстық байқауға 28 қолөнер бұйымдары мен 30-дан астам сурет ұсынылды. Байқаудың үміт деп аталуда айыпкерлердің үмітін ояту мақсаты көзделген, дейді мамандар. Работы, конечно, есть сильные. Ұсынылған туындылар әрине өте кәсіби түрде жасалған. Онда автордың еңбекқорлығы мен шыдамдылығы, қиялы, мейірім шуағы көрініп тұрады. Көрме 10 күн болады. Бүгін ашылуы болып жатыр. Облыстық қылмыстық атқару жүйесі қызметкерлерінің айтуынша, түрмедегі шығармашылық адамдарына төл шығармашылығымен айналысуына арнайы уақыт беріледі. Бұл жолғы байқауға қатысуға да өнерлі жандарға қажетті жабдықтар мен тиісті жағдай жасалған. Байқау қорытындысын бағалауда аймағымыздағы белгілі сала мамандар қазылық жасады. Екі өнер туындыларына үш орыннан белгіленген. Оған қоса көпшіліктің көңілінен шығатын туындыларға да жүлделер берілетін болды. Бұл іс-шараға балалар үйінен жасөспірімдер шақырылып, осындай үлкен шаралар өткізіліп жатыр. Бұл іс-шара Астананың 20 жылдығына арналады. Келешекте бұндай шаралар өткізілуге жоспар құрылған.
Қолданбалы қолөнер бұйымдарынан Астана 20 жыл туындысымен Айдос Қабдуллин, ал суреттен ұлт көшбасшысы суретімен Сергей Мельников бірінші орынды иеленді. Сыйлықтар әрқайсының жазасын өтеу мекемелерінде тапсырылады. Көрмеге қойылған қолөнер бұйымдары мен суреттер құлыншақ және басқа да балалар үйі мен қарттар үйіне сыйлық ретінде табысталады. Сонымен қатар үздік шеберлерге республикалық байқауларға жолдама берілмек. Жаңабек Нар, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Азияда 2018 бәсекесінде қарағандылық Эльмира Сыздықова қола медальға қолы жеткізді. Ел намысын арқалаған палуан қола медаль үшін күресте оңтүстік кореялық спортшыны тізе бүктірген еді. Бүгінде ел абыройын Джакарта төрінде асқақтатып келген Батыр қыз бен қаламыздың жас спортшылары және де бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері кездесу өткізді. Жиында спортшы Азияда ойындардан алған әсерімен бөлісті. Қазақстан құрамасының қоржыны тағы бір Азиада ойындарының медалімен толықты. Атап өту керек, бұл қола медальға жерлесіміз еркін күрестен спорт шебері Эльмира Сыздықова қол жеткізді. Үшінші орын үшін таласты қарағандылық ару оңтүстік Кореядан келген қарсыласын жеңген көрінеді. Естеріңізге сала кетейік, спортшы 2016 жылғы олимпиада бәсекесін дәл осындай нәтижемен аяқтаған еді. Алайда биыл Эльмира Сыздықова 76 килограмм салмақ дәрежесіне ауысқан екен. Сонымен қатар Эльмира Азиада ойындарына осы жолы алғаш рет қатысқан екен. Азия ойындары жақсы өтті, маған бәрі ұнады. Былай бірақ қараса, Азия ойындары Азия чемпионаты ғой. Бәрі келеді, Азия мемлекеттері келеді ғой. Азия медалін үшін күресуге. Мен бұл салмақта бір жыл болған жоқ әлі, қалай ауыстым. Бірақ былай қараса, қиын емес. Сол күрес қой, еркін күрес, бірақ салмақ басқа. Кішкене көрсетін салмақта қыздар ауыр. Кішкене қиын, бірақ Аллаға шүкір күшім жетеді. Жерлесіміз өнер көрсеткен 76 килограмм салмақ дәрежесі бойынша алтын және күміс медальдар Қытай мен Жапониядан келген спортшыларға бұйырған екен. Эльмираның жеке бапкерін айтуынша, спортшының көрсеткен өнері көңілінен шықпаған. Дегенмен бапкер Эльмира алдағы олимпиада ойындарында жақсы нәтиже көрсетеді деп сенеді. Бұл жарыс өте маңызды жарыстардың бірі. Біз бұған тыңғылықты дайындық жасадық. Өздеріңіз білесіздер, Эльмира танымал спортшы болған соң, оған екесе үміт артылады. Алайда көп нәрсе біз күткендей болмады. Біраз қателіктер болды. Бірақ та бұл қателіктерді біз түзететін боламыз. Еске салайық, жазғы Азия ойындары 10 тамызда Джакартада басталып 2 қыркүйекке дейін жалғасады. Қазіргі уақытта Қазақстан ұлттық құрамасының қоржынында 2 алтын, 7 күміс және 19 қола медаль бар. Айжарқын Сисен, Айдар Дәуренұлы, Аманқожанов, Дастан Шанин, 1 Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамыз келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-46-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан тамашалай аласыздар. Сіздермен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.